Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Дархан Рахымжан. Қостанай облысының оңтүстігіндегі Амангелді және Жангелдин аудандарында шегіртке қаптады. Бұл бейне жазбаны жүргіншілер арқалық Торғай тас жолының бойынан түсірген. Шегірткенің көптігінен асфальт үсті қара қошқыл түске енген байқауға болады. Әзірге зиянкестер егістікпен шабындыққа түсті деген мәлімет жоқ. Мамандар дәл қазір улау жұмыстары жүріп жатқанын айтады. Бір тәулік ішінде облыс бойынша 64 мың гектардан астам алқап дәріленген. Жалпы облыс бойынша биыл 775 мың гектар жер өсімді зиянкестеріне қарсы өңделеді. Жауапты мамандар бұған қажет пестицид қоры, адам мен техника жеткілікті деп отыр. Шегірткенің таралуына қатысты жағдай үкіметте премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғаринның төрағалығымен өткен жедел штабтың отырысында талқыланды. Жағдайы бақылауда, аймақтарға қосымша техника мен пестицид жеткізілуде. Сонымен қатар зиянкестерге қарсы іс-шараларды үйлестіру үшін министрлік қызметкерлері өңірлерге жіберілетін болады. Ақмола облысы Астрахан ауданына қарасты жылтыр станциясында 67 жылқы қырылды. Елді мекен сыртындағы шарбақта қамауда тұрған 500-ге жуық мал қатты дауыл мен найзағайдан үркіп бір-бірін таптап кеткен. Жануарлардың өліксесін ауыл тұрғындары таңертең тапқан. Оқиға орнына бірден ветеринарлар жіберілді. Қазір зарарсыздандыру жұмыстары аяқталған. Облыстық ветеринария басқармасының мәліметінше малынан айырылған халыққа өтемақы сақтандыру полисі болса ғана төленеді. Атырауға Қытайдың шығыс шағалауындағы Лян Юн Ган портынан гуманитарлық көмек жетті. Тасқыннан зардап шеккен өңірлерге төсек, орын, қолғап, резеңке, еті, күрек және су сорғыш құралдар жөнелтілді. Орталық Азиядағы Лян Юн Ган порт өкілдігінің директоры Чжао Вэй белгілі бір себептермен гуманитарлық көмектің кеш жеткенін айтты. Бірақ екі ел арасындағы алшақтық, екі ел арасындағы байланысқа еш кедергі бола алмайды, деді ол. Бүгінде Лян Юн Гандағы Қытай қазақ логистикалық базасы Қытай мен Орталық Азия арасындағы тауар айналымын арттыруда. Тасқыннан кейін осы атырауда жол жөндеу жұмыстары басталды. Биыл өңірде 350 шақырым жол жөнделді. Қазір 12 учаскеде жұмыстар жүріп жатыр. Оның ішінде Шалғайдағы Құрманғазы, Қызылқоға аудандарына басымдық берілген. Биыл Индер, Қарабау, Миялы, Сағыз, Күре жолының құрылысы аяқталуы тиіс. Көптеген облыстық маңызы бар жолдардың су шайып кету фактілер анықталып отыр. Ағымдағы жылы барлығын толықтай қалыпқа келтіру жұмыстар жүргізілетін болады. Соңғы 3,5 жылда жол құрылысы саласында 64 жемқорлық құқық бұзушылық анықталды. 70 адам ұсталып, 38 адам сотталған. Залалдың көлемі 8,8 миллиард теңге. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен көлік министрлігінің бірлескен кеңесінде айтылды. Ведомстволар енді саладағы жемқорлық тәуекелдеріне бірлескен сыртқы талдау жүргізеді. Мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау аясында жол саласына бөлінген барлық қаражатты жоспарлау және жұмсау үдерісі зерделенбек. Жол құрылысы халықаралық тәжірибеге сәйкес келуіне де ерекше назар аударылатын болады. Біріншіліден бастап елімізде сұйытылған газ қымбаттауы мүмкін. Энергетика министрінің бұйрығы жобасы ашық порталында жарияланды. Көгілдір отын бағасын көтеруге бірқатар себеп бар. Біріншіден, сұйытылған мұнай газының бағасы оны өндіру құнынан әлдеқайда төмен. Оның үстіне жыл сайын газды тұтынушы қатары артып барады. Бұл осы отын түрін өндірудің төмендеуіне және өңірлерде газ тапшылығына әкеліп отыр. Қазіргі тапшылық шамамен 20-25%-ға жетеді. Сұраныс артқан сайын оны қанағаттандыру үшін өндіріс көлемін ұлғайту мүмкін емес делінген хабарламада. Сарапшылардың болжамынша биыл ішкі нарықта тұтыну көлемі тағы 200 мың тоннаға артып 2,4 миллион тоннаға жетеді. Яғни газ тапшылығы 30-40% болуы мүмкін. Бұйрықтың жобасы қоғамдық талқылауға шығарылды. Құжатқа сай газ бағасы өңірлерге байланысты литріне 5-8 теңгеге дейін өседі. Мәселен, Алматы қаласы мен Алматы солтүстік Қазақстан облысында 89 теңгеге дейін қымбаттаса, Ақтөбе, Атырау, Маңғыстау облысында 1 литр газдың құны 59 теңгеге дейін көтерілетін болады. Ақшының Қазақстанға тікелей инвестициясы едәуір артпақ. Америкалық инвесторлар аса маңызды металдар мен минералдарды игеру үсіне қаржы салуға ниетті. Қазақстандық кәсіпкерлерде солтүстік Америка нарығын бағындыруға құлшынып отыр. Екі жақты экономикалық ынтымақтастық туралы меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы тарқатып айтсын. Соңғы 30 жылда Ақштан елімізге құйылған инвестиция едәуір. Жалпы Қазақстанға тартылған 400 миллиард доллардың
45 миллиарды осы өңірге тиесілі. Бірақ бұл қаржының басым бөлігі қаралтын өндіру саласына салынды. Бастапқыда еліміз үшін мұның өзі аса қажет болды. Енді жағдай өзгерді. Қазақстан инвесторларды өндіріс, ауыл шаруашылығы, көлік, логистика, туризм, денсаулық сақтау және білім салаларына ақша салуға шақыруда. Бұл нәтижесін де бере бастады. Транспорт, логистика. Қазіргі таңда көлік логистика саласына ерекше назар аударып отыр. Мәселен, Транскаспий көлік дәлізін дамытуға мүдделі, машина құрылысына да қызығушылық жоғары. Әрине, бұл біріншіден мұнай-газ секторындағы жобаларды жүзеге асыру үшін керек. Десе де компаниялар ауыл шаруашылығы секілді түрлі салалар бойынша Қазақстанның қажетті техникаларға сұранысын өтейтін жобаларға да инвестиция салуға дайын. Ақш тарапы сондай-ақ еліміздің тау-кен саласына, әсіресе аса маңызды металдар мен минералдар өндірісіне қомақты қаржы құймақ. Бұл орайда осындай жобаларды қаржыландыратын арнайы қорда құрды. Оның да себебі жоқ емес. Тиісті шикізатсыз ақш қазір мықтап қолға алып жатқан жартылай өткізгіштер өндірісін аяққа тұрғызу қиын. Ал Америкаға іскерлік сапармен келген қазақстандық бизнеске алпауыт елдің жаңа технологиясымен қатар үлкен нарығы да керек. Покупательская способность. АКШ төлем қабілеті өте жоғары ел. Халық саны көрші Ресейден екі есе көп. Демек, нарығы да екі есе үлкен. Жеке тұлғалардың да төлем қабілеті жоғары. Бұл Солтүстік Америкада, оның ішінде АКШ-та бизнес ашып, кәсібін кеңейтуді қолға алған бизнесмендер үшін негізгі фактор болмақ. Мемлекеттердің өзара тауар айналымы екі жылда екі еседен артық өскен. Алайда еліміздің сыртқы саудадағы АКШ-тың үлесі әлі де елеусіз, небәрі 5% ғана. Оның жанында тауар айналымының 3-тен 1 Қытаймен жасалса, 26% Ресейге тиесілі. Сондықтан кәсіпкерлер Қазақстан мен ақша арасында тікелей әуе байланысын тездетіп ашып, өзара сауда-саттыққа серпін беру үшін бастапқыда болса да іскерлік байланысты ынталандыру тетігін қарастыруға жеттейді. Жалғас Әдібекұлы, ақш, Вашингтон. Медиация туралы заң қабылданған 4 жыл ішінде 7000-ға жуық даулы істің 4500-ы сотқа жетпей шешілді. Бұл ардагерлер ұйымы ұйытқы болған дәнекер жобасының жемісі. Елордада еліміздің әр түкпірінен жиналған ардагерлер бас қосты. Жиында президенттің адал адам, адал еңбек, адал табыс идеясы талқыланды. Жиынға мәдениет және ақпарат министрі де қатысты. Президент жүктеген лудомания, нашақорлық сияқты қауіпті кеселдермен күресте қоғам жаппай жұмылуы қажеттігі айтылды. Келер жылы жеңістің 80 жылдығы. Басқосуда батырларға тағзым порталының жұмысымен алдағы мерекелік іс-шаралар жоспары талқыланды. Алматы облысы бойынша 157 мың ардагер бар. Осы ардагерлерге осы мәселені жеткізуге тырысамыз. Бұның төңірегінде үлкен жұмыс жаңа Қазақстан бұл жаңа таза адамменен құрылатын қоғам. Мінекей осы қоғамға біз аянбай, бізге сенгеннен кейін, біздің жаңағы осы дәуірімізге, бізге осындай міндет атқарылғаннан кейін, біз келесі ұрпаққа осы мәселені жеткізуіміз керек. Таза Қазақстан рут эстафетасы Қарағанды облысында жалғасын тапты. Сакаров ауданынан басталған тазалық жұмыстарына Аманат партиясының мүшелерімен ерікті жастар қатысты. Өңірде жол бойынан 13 тонны қоқыс шығарылды. Ал кешкісін Қарағанды қаласының орталық саябағында ән шырқалып, ерекше акция өтті. Тұрғындар босаған бөтелкілерімен жиналған қоқысты арнайы сыйлыққа алмастырды. Қарағандыдан шет ауданы шеттен Балқашқа дейін біздің қарағандылық еріктілер 250-ге тарта жастар арнайы осы акцияға қатысады деп отырмыз. Эстафетаның осы акцияның ең ұзыны, яғни 700 километрі Қарағанды облысына тікелей байланысты, біз Жамбыл облысына тапсыратын боламыз. Ақмола облысы Қорғалжың ауданының Сабырбай ауылына қызыл кітапқа енген қызғылт қоқиқа оралды. Жыл сайын болатын құбылысы жергілікті тұрғындар түсіріп алған сирек кездесетін құстардың видеосы әлеуметтік желіде көптеп жарияланып жатыр. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз, алда ауа райы болжамы. Армысыздар, студияда Мөлдір Әбдірейім, 11 маусым, сейсенбіге арнаған ауа-райы болжам мен таныс болыңыздар. Солтүстікте жауын шашын, Петропавлда күндіз +17, түнде +14, Қостанай мен Көкшетауда күндіз 19, түнде 14-17 градус жылы. Павлодарда күндіз 0-23, түнде 18 градус жоғары болады.
Орталықта қарағанды күн ала бұлттау, а температурасы күнді 26, түнде 17 градус жылыны көрсетсе, жез қазғанда жаңбыр жауып, түнде 19, күндіз 29 градусқа көтерлет. Шығыста жаңбыр, Семей мен Өскеменде де жауын шашын, күндіз 26-29, түнде 17-19 градус жылы болады. Батыстың басым бөлігінде күн ашық, сынап бағанасы Орал мен Ақтауда күндіз 30 градус ыстықты, түнде Оралда 16, Ақтауда 24 градус жылыны көрсетеді. Атырауда күндіз плюс 34, түнде плюс 23, Ақтөбеде күндіз 28, түнде 15 градус жылы болады. Оңтүстікке қарай ойысақ, Талдықорған мен Қонаевта жауын шашын күндіз 0-33-34, түнде 19-20 градус жоғары болады. Қызылорда мен Таразда жаңбыр жауады, термометр бағаны түнде 20-22, күндіз 34-35 градусқа көтеріледі. Ал Түркістанда күндіз 37 градус ыстық, түнде 23 градус жылы болады. Мегапостерде Шымкентте күн ашық, күндіз плюс 36, түнде плюс 20. Алматыда өткінші жауын жауы мүмкін, күндіз 0-33, түнде 21 градус жоғары болады. Астанада аздап жаңбыр жауады, ауа температурасы күнде 23, түнде 18 градус жылыны көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.